24 арнасында жаңалықтар уақыты, студияда Қуанышы Саңғысы. Ақтөбе облысының Темір ауданында ауыл жолдарының жағдайына көңіл бөліне бастады. Президент жолдауынан туындайтын бұл міндетті іске асыру үшін алдағы бірер жылда ешқашан асфальт төселмеген елді мекендерде қамтылады. Жоба аясында жарықтандыру ісі қатар жүріп, жергілікті тұрғындар үшін жаңа жұмыс орындары құрылады. Бүгіннің өзінде Қопа, Кенқияқ және Шұбарқұдық ауылдарында бірқатар көше жолдары салынып жатыр. Темір ауданының орталығы Шұбарқұдықта бел үш көшеде жол салынып жатыр. Соның ішінде көп жылдан бері көңіл бөлінбей, әбден тозған көшелерге асфальт төселуіне тұрғындар дән риза. Себебі бұл мәселені шешуді сұрап, жауапты мекемелерге талай өтініш айтқан еді. Жол енді бұрын мүнжеде шибон төсеніп келген. Жай адамдар алмайды, аяғын шибон құралып, машина жүрсе әйнегіне соғып, доғалаған жарбататын еді. Мінекі бүгінгі таңда, міне болса жол салынып, тақтайдай жол тегіс. Бұл енді ауыл елдің адамдарына да, балдарына да, жүргіншілеріне де бәріне керемет жақсы болды. Осы жұмыс әрі қарай өзінің жақсылығын тауып, сол жақсы қарқын жүре берсе, сол ауылымыз көркейе береді ғой әлде де. Әлде де көшелер көп біздің Шұбарда. Себебі мұнда 14 мың тұрғын тұрады. Сондықтан да бәрінің де жүретін адамның тротуарлар керек мысалға. Соның барлығы жасалса, жақсы көркейекті ауыл боламыз. Ауыл шетіндегі айналма жолда орташа жөндеуден өтіп жатыр. Бұрын бұл бағытта шұрық тесіктің көптігінен жиектегі үйлерге такси мен жедел жәрдем көліктерінің келуі қиын еді. Енді тұрғындардың осы қарқынмен аудан орталығының шетінде пайда болған жаңа мөлтек аудан мен тұйық көшелер де қамтылса деген тілегі бар. Ауылдардың ішінде жол салу және ескілерін қайта қалыпқа келтіру одан әрі жалғасатын болады. Тек аудан орталығының өзінде келер жылы жалпы ұзындығы 4 шақырым болатын үш көше жолы дұрыстау жоспарда бар. Оның жалпы құны 600 миллион теңгеге жуықтайды. Дәл осында жол құрылысы бүгінде Шұбарқұдықтан өзге Кенгияқ және Қопа ауылдарында жүріп жатыр. Бұдан бөлек Тасқопа елді мекеніне кіреберісті дұрыстау қолға алынған. Ал өлкеде аудан орталығы мен Кенгияқтан өзге ауылдарда ешқашан жөнді жол болмаған көрінеді. Сондықтан жергілікті билік бұл мәселеге белсене кірісуді көздеп отыр. Темір ауданы бойынша ауылдарға 10 жоба дайын тұр. Жалпы құны 4 миллиардты құрайды. Жолдардың ұзындығы 22 километр болады. Қазіргі уақытта бюджеттік жоба ұсынылды. Облыстық басқармаға және аудандық экономика және қаржы бөліміне 4 миллиард теңге қаржы. Ол енді барлығын бірде аудандық бюджет көтере алмайды, сондықтан кезең-кезеңімен жүзеге асырылатын болады. Сонымен қатар 2024 жылға 5 ауылдың кіреберіс жолы жалпы құны 3,6 миллиард болатын жоба жасақталды. Мамандардың айтуынша бұл мәселе бірнеше жыл қатарынан күн тәртібінде болады. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе облысы, Хабар 24. Маңғыстау облысындағы Сәуетес ауылында 10-нан астам отбасы апатты үйлерде тұрып жатыр. Екі қабатты үш үй кезінде теміржол қызметкерлеріне арналып салынған еді. Кейін жекеменшікке өткен, содан бері күрделі жөндеу көрмепті. Жуырда сараптама жасалып, апатты деп танылды. Ақтаудан әріптесім Талғат Исламұлы әңгімелейді. Апатты жағдайдағы үйлерде 11 отбасы тұрады. Кейбірі мүгедек бала тәрбиелеп отыр. Көшіп кетуге тұрғындардың шамасы жоқ. Қиын мен жерде тұру. Балдардың өмірі үшін енді қорқамыз, әңгімен шыны керек. Жел кіреді, су кіреді жаңбырдан. Соған тез арада бізге көмек беруін сұраймыз. Жауапты мамандардың сөзінше, мәселені шешу үшін комиссия құрылды. Алдағы уақытта апатты үйлерден тұрғындар көшіріледі. Әзірге уақытша баспана ұсынудамыз, дейді ауыл әкімі. Енді біз эвакуацияласақ, оны біз арнайы мектептің актовый залдарына, яки болмаса жаңдай, сондай белгілі бір орындарға эвакуациялану керек. Ал ол тұрғындар оларға бармайтын белгілі. Сондықтан енді біз тұрғындарға әртүрлі ұсыныс айтып жатырмыз. Қазір осы облыс бюджеттен қаржысы қаралып жатыр. Төрт басты, яғни бір қабатты төрт басты үй салуға. Төрт үй салуға. Жаңа үйлердің құрылысы таяу жылдары басталады деп күтіледі. Осы ауылдағы тағы 19 үйдің шатырын жөндеп, сыртын сылауға бюджеттен қаржы сұралған. Талғат Исламов, Ренат Досалиев, Маңғыстау облысы, Хабар 24. Шетел жаңалықтары. Хартум қаласындағы қақтығыстан қашқан жүздеген босқынның жағдайы ушығып барады. Тұрғындар Эль-Гезира мен оңтүстік Кордофон аймақтарына орналасты. Суданның түкпір-түкпірінде мектептер жабылды. Миллиондаған бала үйден шықпауға мәжбүр. Көмек көрсетілмесе мыңдаған баланың өміріне қауіп төніп тұр. Бұдан өзге қызылша өршіп, тырысқақ, деңге безгегі де белең ала бастаған. Елдегі қарулы қақтығыс сәуірде басталған болатын. Содан бері 6 миллионға жуық тұрғын босқынға айналды.
Ғаламдық интернет желісінің Starlink жүйесін тарту мақсатында Falcon 9 ауыр зымыран тасығышы жаңадан 21 шағын спутникті жердің ең төменгі орбитасына сәтті шығарды. SpaceX компаниясы қазірдің өзінде 5000-нан астам спутник шырды, алайда оның біразы істен шыққан. Қазақстан мен Корея қылмыскерді бірге іздейтін болады. Сеулде өткен келіссөзде екі ел полициясының өкілдері осындай мәмілеге келді. Толығырақ Владислав Цойдың бейнематериалында. Сеулдегі халықаралық полиция саммитіне 35 елдің өкілдері қатысты. Полиция басшылары Кореяның қылмысқа қарсы күрес тәжірибесімен танысуға келді. Өйткені жергілікті тәртіп сақшылары құқық бұзушыларды жаңа технологиялардың көмегімен іздеуді қолға алған. Корея полиция басшысының айтуынша, қазір жергілікті мамандар күдіктінің кім екенін шаш немесе қан ізі арқылы анықтауға мүмкіндік беретін тың технологияны әзірлеп жатыр екен. Сіздерге 112 жүйесін таныстырғым келеді. Қылмыс, тұрмыстық зорлық, зомбылық, адам ұрлау деректері жайлы хабарлау қиын болған кезде жәбір көруші телефондағы кезгілген нөмірді екі рет басса жеткілікті. Сол арқылы қылмыстың қай жерде болып жатқаны бірден полицияға жіберіледі. Қазақстан ішкі істер министрінің айтуынша, біздің елде интернет алаяқтық жиі кездесетін қылмыс түрлерінің бірі. Бүгінде ол ұрлықтан кейін екінші орында тұр екен. Осыған байланысты ведомство басшысы корейлік әріптестерін кейбір қылмыспен күресу тәжірибесімен бөлісуге шақырды. Біз ішкі істер министрліктер арасында қылмысты талдау, болжау, тәжірибе алмасу, кибер қылмыспен күресу бойынша бірлескен іс-шараларды жүргізу, ведомстволық білім және ғылым саласындағы өзара іс-қимыл секілді бағыттар бойынша ынтымақтастық орнатуға мүдделіміз. Сондай-ақ Қазақстан мен Кореяның ішкі істер министрліктері екі ел аумағында жасырынған қылмыскерлерді бірлесіп іздестірмек. Кореяда Қазақстан Республикасының 45 мың азаматы тұрады. Оның ішінде 10 мыңға жуығы заңсыз жүргендер. Өкінішке қарай, қауіпсіздік және қылмыспен күрес саласында әлі күнге дейін екі ел арасында келісімдер жоқ. Бүгінде біз тек Интерпол арқылы ғана байланысамыз. Оңтүстік Корея көшелерінде тәртіп сақшыларын көрмейсіз. Барлығын камера бақылап отырады. Қылмыс жасалса, күдікті жылдам анықталады. Барлығына IT технология көмектеседі. Біздің еліміз осы тәжірибені жетілдіруге ниетті. Осы бағытта жұмыстар басталып кетті. Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, Оңтүстік Корея. Жамбыл облысының ұшқыштары табиғи өртті Ан-2 ұшағымен сөндіруді ел аумағында қолға алуды ұсынып отыр. Дмитрий Веретков жаңа әдісті полшалық әріптестерінен үйреніп, осы мақсатта өз ұшақтарын қолданып жатыр. Тәжірибелі ұшқыш бірнеше жыл бұрын әуе компаниясын ашып, 20 адамды жұмыспен қамтыған. Ерекше кәсіп иесімен Мерей Байет жолықты. Дмитрий Веретков 20 жылдық жұмыс өтілі бар ұшқыш. Ол осы жылдар ішінде әуе кемесін 7000 сағат басқарған. Бұл салаға әке жолын қуып келдім дейді. Бірнеше жыл бұрын бизнестің жол картасы бағдарламасы аясында 7 Ан-2 ұшағын сатып алған. Көбі табиғи өрттерді сөндіруге арналған құрылғылармен жабдықталған. Ұшқыш жалынға қарсы су шашатын қондырғыны Польшадан алдырып, алғаш елімізде қолдануда. Министерство сейчас рассматривает. Дала өртін өшірудің мұндай әдісін министрлікке ұсынған болатынбыз. Енді олар жобаны республика бойынша енгізуді қарастырып жатыр. Жалпы қазіргі сәтте техника өте алмайтын дала немесе орман өрттері тікұшақпен сөндіріледі. Біріншіден олардың саны аз. Елімізде 300-ге жуық Ан-2 ұшағы бар. Олар өте маневрлі және суды өте төмен биіктікте қажет жерге дәл шаша алады. Дмитрийдің әуе компаниясында 20 адам жұмыс істейді, 10-нан аса техникалық қызметкер мен 6 ұшқыш бар. Солардың бірі 23 жастағы Владимир Фикс. Ол былтыр азаматтық авиация академиясын аяқтап, осында жұмысқа кірген. 3 айдан бері әуе кемесін өзі басқарады. Именно пилотам очень сложно устроиться, так как ұшқыш мамандығы бойынша жұмыс табу өте қиын. Жолаушыларды таситын әуе компаниялардың талабы өте жоғары, әрі жұмыс өтілін сұрайды. Осында жұмысқа тұрып шағын ұшақтарды басқарып жүрмін. Мұнда біліктілігімді арттырып, тәжірибе жиған соң үлкен компанияларға есік ашылады деген үміттемін. Біз тұрған Ан-2 ұшағы медициналық авиацияда өзінің тиімділігін әбден дәлелдеген. Облыс орталығынан Шалғай аудандардағы науқастарға жедел жәрдем қажет бола қалса, әркез ұшуға ұшақтар дайын. Мәселен, қазірдің өзінде ақ халаттылар Қордай ауданындағы ауыр жағдайдағы науқасты облыс орталығына алып келу үшін аттанып барады.
әуе компаниясы медициналық авиациямен қатар өрт сөндіру және зиянкестерге қарсы алқаптарды химиялық өңдеумен айналысады. Ұшақ жұмысының тиімділігін төтеншеліктерде растап отыр. Бұлардың маңызды пайдасы осы орманды алқаптардың таулы аймақтарда және де құмды аймақтарда және техника өте алмайтын аймақтарға жеке құрамды тез жеткізуге өзінің зор пайдасы бар. Тұрар рысқұлов және Мерке ауданында орман өрті кезінде осы әуе техникалар қолданып, су тасу арқылы соларға өшіру амалдары қолданылды. Жамбыл облысының далалы аумағында жыл басынан бері 48 өрт тіркелді. Солардың бірнешеуі ұшақтар көмегімен ауыздықталды. Ал таулы аймақта тұтанған тілсіз жауды тікелей Дмитрий Веретков бастаған ұшқыштар тобы сөндірген еді. Мерей Баят, Тимур Сейлхан, Руслан Ахатілла, Хабар 24. Қарағанды университетінің студенттері Нидерландта өткен жас кәсіпкерлердің әлем кубогына қатысты. Жерлестеріміз жүлделі орынға ие бола алмаса да, елге жағымды жаңалықпен оралды. Яғни келер жылы жастар жасаған әлеуметтік жобалар бойынша әлем чемпионаты Қазақстанда өтеді. Толығырақ тілшіміз Жанат Эрнст тарқатады. Энактус әлем кубогы кәсіпкерлікпен айналысатын студенттер үшін жылдың ең маңызды оқиғасы. Өйткені мыңдаған жобаның арасынан үздік әлеуметтік стартаптар анықталады. Қазылар алқасы оларды бірнеше бағыт бойынша бағалайды. Яғни жоба инновациялық әрі Біріккен ұлттар ұйымының тұрақты даму мақсаттарына жол ашатындай болуы керек. Бірақ ең бастысы қарапайым халықтың өмірін жақсартуға мүмкіндік жасау тиіс. Это проект, который имеет огромное социальное. Бұл жалпы қоғам ішінде, жастардың өздері ішінде үлкен әлеуметтік мәні бар жоба. Өткені жобаны топпен бірлесіп, орындау арқылы олар бүкіл оқу жылы бойы практикалық және көшбасшылық дағдыларды дамытады. Осы жерге біз екі проектімен келдік, өнде және жиһаз. Бірінші проект бізде өнде ресайклинг туралы, біз пластикпен жұмыс істейміз негізінде, бірақ бізде тағы да ыдыспен жұмыс, сумкалармен жұмыс және көптеген заттары негізі бар. Және екінші проект ол бізде жиһаз. Ол жерде бізде палеттерден жиһазды жасау негізі. Қазақстанның барлық аймағынан 2,5 мыңнан астам студент пен оқушы жылына 100-ге жуық жобаны жүзеге асырады. Олар жаңа жұмыс орнын ашуға мүмкіндік береді. Менің ойымша, Энактус студенттері тез дамып, еліміздің көк туын осында үлкен мерекелерде, іс-шараларда, жарыстарда биік көтеріп, алда үлкен белестерге жетеді деген ойдамыз. Біз үшін бұл жобалардың нәтижесі өте маңызды. Себебі біздің жобалар ол экологиялық бағытта болғандықтан біз өзіміздің елде экологиялық сауаттылықты енгізгіміз келеді. Әлем кубогын биыл Египет құрамасы жеңді, ал біздің ел келесі чемпионатты Қазақстанда өткізу мүмкіндігіне ие болды. Биыл халықаралық Энактус байқауы Нидерландтың Утрехт қаласында өтті. Бізге әлемнің 34 елінен студенттер келіп, өз жобаларын ұсынды. Бұл біз үшін үлкен мәртебе. Енді эстафетаны Қазақстанға тапсырамыз. Келесі дүниежүзілік жас кәсіпкерлердің әлем кубок сайысы Қазақстанның елордасы Астанада өтеді. Демек, 2024 жылы елімізге 2000-ға жуық студенттік әлеуметтік бизнес жобалардың көшбасшылары келіп, үздіктерді анықтайды. Жанат Эрнст, Жомарт Ахметов, Хабар 24, Утрехт, Нидерланд. Осы атқа ақпараттар легі осындай, келесі эфирде жүздескенше.